Барнан көрі жоғы көп елді мекен. Қостөбе ауылының тұрмысы қашан түзелет? Ақшаның қақы кетіп отқан білмейміз, бөлініп отқан ақшаның. Бик басшысының құйтырқы әрекеті тұрғындарды қалай алдаған? Сыртқы жаңа кірпіштерінің барлығы құлап қалды. Топырақ салынған қаптан басқа шешімі жоқ па? Қызыл сумен алысқан жұрттың ашуы. Бір жеті болды осы судың асында жатқалы. Бүкіл акиматтарға барлығына звондап жатырмын. Операциядан кейін тіл тартпай кеткен ана мен бала. Дәрігер қателігі ме? Нұрсұлтан қаласының берген сараптама қорытындысына сәйкес, бұл жерде жаңағы медициналық қызметкерлердің кінәлілігі дәлелденген. Халық қаһарманы Ғазиз Байтасов тірі болғанда 50-ге келер еді. Батырға құрмет. Көзден кеткеннен кейін көңілден кетті емес, ескерткіш болып мәңгілік осы саябақта қалады. Бұл шығармашылық адамның қиялы емес, бұл өмірдің шынайы көрінісі. Ұялы байланыс пен интернет желісін іздеп, төбе-төбенің басын аралап кететін ауылдар әлі де болса бар. Міне, сонда елді мекендердің бірі Жамбыл облысындағы Қостөбе ауылы. Ауыл Шалғайда емес, облыс орталығы Тараз қаласының іргесінде тұр. Бірақ әлгінде не бала бақшасы, не 11 жылдық мектебі жоқ. Ал енді мына карантин жағдайында балаларды онлайн форматта оқытайын десе, интернет түгілі ұялы байланыстың өзі әрең ұстайды. Халықтың сұрауы қарапайым ғана өркениетті өмір. Ал жауаптылардың бұған жауабы қандай екен? Нұрлан Әбдікәрім анықтады. 20-шы ғасыр қалып кеттік біз енді. Біз кенде Қостөбе ауылы қалып кеттік осы. 20-шы ғасыр қалып кеттік. Қостөбелік жұрттың мұндай пікір айтуына бірінші себеп интернеттің жоқтығы. Оған көніп те өмір сүрмеді. Онлайн оқу жүйесіне көшкелі бері көштен қалдық деп ашынады. Артта қалған ауыл болып отырмыз шынын айтқанда. Енді қалаға жібердіген не істейміз? Бүйірден онлайн тартпайды. Оқу керек қой, енді болмайды. Оқымаса тағы болмайды. Сол біздің жағдайымыз мүшкіл шынын айтқанда. Ешқандай ешкімнің жанын да ашымайды бізге. Ешкімнің жағдайымызды да жасамайды. Бәрі қолдарын сілтейді. Ойбай, қатырамыз, бүйтеміз, уайымдамаңыздар, ақша бөлініп жатыр, бүйтіп жатыр дейді. Ол ақшаның қаққа кетіп жатқанын білмейміз, бөлініп жатқан ақшаның. Звондаған звоноктар келмей қалады, үйге кіріп кетсек, үйдің ішінде ешқашан тартпайды. Ол сөндірулі болып тұрады. Көшенің өзінің определенный сөйлесетін жерлері болады, сол жерлерде тұрып сөйлесеміз. Қардың басы деген сияқты. Батыс Еуропа, Батыс Қытай трассасы бар ғой, соның мосына мініп балалар сабақ оқиды. Түнделеп сол жақта отырады жас болғаннан кейін. Оны ертең қағып кетсе, не істесе, кім жауап береді? Дегенмен қазір оқушылар мектепке оралған, 4-ші сыныптан жоғарылар көрші ауылға барып білім алады. Себебі ауылда бастауыш мектеп қана бар. Алайда оның өзі ескі. 60 жылдар соғылған мектеп енді құлауға жақын тұр. Ескі, өте кішкентай мектеп соғылу керек дейді. Бірақ бәрі құрғақ өйде отыр. Әкімдікке қанша хат жолдасақ та нәтижесіз деп қапаланған Бұқараның базынасын арқалап ауыл әкіміне бардық. Бірақ әкім болып келгеніне көп болмаған Асылбек Қонаровтың ойы басқаша болып шықты. Бастауыш мектебі бүгінгі таңда ол құлап қалады деп айта алмаймын. Оқып жатыр. Дегенмен әкім жаңа мектептің керек екенін де растайды, алайда қашан соғылатынын айта алмады. Ал аудан әкімшілігі халық санына байланысты, кіші ауылдарға 11 жылдық мектептің соғылмайтынын айтады. Дегенмен іргелес ауылдағы жаңа соғылған мектеп Қостөбеліктерге де арналған. Бұл ауылда бастауыш мектепте 32 бала оқиды, 54 бала Бауыржан Момышұлы мектебіне тасымалданып оқытылады. Тасымалданатын 54 бала болашақтарына Жамбыл ауылында 100 орындық Жамбыл мектебі жаңадан іске қосылды. Осы мектепте ауылдың жанындағы Жамбыл селолық округіне барып оқитын болады. Ал интернет тапшылығына толқын тарататын тұғырдың жоқтығы себеп екен. Орнататын жерде бар, бәрі бар, тек қана оның өзі жоқ болып тұрды. Былтырдан бері осы жанымызға батып жүрген мәселе, бірақ осы жылдың ішінде ол шешімін табады. Қостөбе ауылы жарыққа да жарымай отыр. Тұрғындар электр бағаналары мен сымдарының да ескіргенін алға тартады. Соның кесірінен әлсіз жанып тұратын жарықтың өзі жиі өшетін көрінеді. Ауыл әкімі бұл мәселе бойынша жағымды жаңалықтың шетін шығарды. Ауылдың бас жоспары жасалып қойған. Сол бас жоспардың ішінде ауылдың шығыс жақ бетінен, қала Тараз жақ бетінен көшелер түседі. Сол жақта мектеп, жаңағыдай медпункт, балабақша деген сияқты барлығы орналасу керек. Бас жоспардағы әңгімені айтып отырмын. Тоқтың сымы деймін ғой, соны ауыстыру керек. Біртіндеп
орындалады ол жұмыстың бәрі. Иә, ауыл әкімі Мұқымелдің көтерген мәселелерін бірте-бірте шешеміз деп бізді де сендірді. Уәдесінің үдесінен шыға ма, жоқ па, бұл біздің назарда болады. Қостөбеліктер әкімдікпен алысса, ал елордадағы мына тұрғын үйдің тұрғындары пәтер иелері кооперативінің бұрынғы басшысымен күресіп әлек. Шәкәрім Құдайбердіұлы көшесіндегі 29-шы үйдің тұрғындары осыдан 2 ай бұрын мүлік иелерінің бірлестігін құруға өтініш білдірген. Сөйтсе, пиктің бұрынғы басшысы халықтың алдын орап үлгеріпті. 200-ден аса адамның қолы қойылған қағазды ұсынып, құжат жасатып алыпты. Оның құйтырқы әрекеті мұнымен де бітпейді екен. Бұқараның айтуынша, пиктің бұрынғы басшысы тұрғын үйдің техникалық қабатын пәтерлерге айналдырып, оларды жалға берген. Ал заң бойынша ол тұрғындардың ортақ мүлкі. Мәселені Райхан Балтабай назарға алды. Шәкәрім Құдайбердіұлы көшесіндегі салынғанына 9 жыл болған мына үйдің бір қабырғасы жарылып, жоғарыдағы кірпіштері құлаған. Тұрғындардың айтуынша, бұл шатырдағы қардың тазаланбауы мен техникалық қабаттардағы құрылыстың салдарынан болған. Абырой болғанда зақым алған ешкім жоқ. Кеше ғана алдыңғы күні 10-шы кіреберістің үлкен бөлігі кәдімгі дей сыртқы жаңа кірпіштердің барлығы құлап қалды. Ол жерде Алланың тағдыры шығар, бұл жерде адамдар болмай, ешкім жарақат алған жоқ. Өйткені қазір мен барлық балалар жаңа карантинде үйде отыр. Балалар ойнап жүрсе, бұл жерде адам өміріне өте қауіпті жағдайлар қалыптасып жатыр. Совет үкіметінде салған 30-40 жыл үйде әлі тұр. Амналар қазір шашылып жатыр. Не сапасы жоқ, не істелмейді. Әкімдікілер болды, бірақтан ешкімге айтқан жоқ бізге, шын айтса. Қашан келді соңғы рет? Алдыңғы күні. Құлаған кезде келді. Техникалық қабаттардағы құрылыс кезінде қабырғалар тесіліп, терезелер салынған. Ондағы мақсат пәтерлер жасап, оларды жалға беру екен. Ал бұл істі ұйымдастырушы бұрынғы пәтер иелері кооперативі басшысы дейді тұрғындар. Кіреберістердің тек этаждарында бірнеше пәтерлерді салып, сыртқы жаңағы қабырғаны тесіп кәдімгідей жасалып жатыр. Міне тура осы жақын арада бір екі жерден тесіп тұрып. Барған жаңағы үстінде тұратын адамдар барып айтса, бұл неге тесіп жатыр, кім жасап жатыр, неге жасап жатырсыздар, кім рұқсат берді десе, ешқандай құжаттарды көрсетпейді бізге. Бұл біздің үй жекеменшік. Бұл тек этаждарда да, подвалдарда тұрғындардың жекеменшігі болып саналады. 2 ай бұрын тұрғындар мүлік иелерінің бірлестігін құрып, тариф бағасын өзгертуге өтініш білдіруге барғанда, бірлестік басшысы бұрынғы пәтер иелері кооперативі басшысы Оразай Тыйыштыбай екенін білген. Сөйтсе, ол 200-ден аса тұрғынның қол қойылған құжат өткізген екен. Алайда тұрғындар ешқайсымыз келісім беріп, қол қоймағанбыз деп отыр. Бывший председатель КСК подделал документы, в том числе и мою подпись. Бұрынғы пәтер иелер кооперативінің басшысы бәріміздің қолымыз қойылған құжат жасаған, оның ішінде менің де аты жөнім тұр. Бірақ мен ешқандай қағазға қол қойған емеспін. Оны сараптама жасатып та дәлелдеуге болады. Бұған дейін пәтер иелер кооперативі жұмысын дұрыс атқармайтын. Сондықтан біз өзіміз жеке мүлік иелерінің бірлестігін құруда шешкенбіз. Тұрғындар аудандық полиция басқармасына арыз жазды. Ал біз бұрынғы пәтер иелер кооперативі басшысы Оразай Тыйыштыбаймен хабарласып, мән-жайды сұрадық. Этажға мен кіргізген жоқпын. Ол қайдан 12 жылдан бері келеатқан дүние. Кім келмей тұрып Байменовтың сотының решениесі бар. Қазір жиналыс жасауға болмайды ғой. Былтырдан бері жиналыс жоқ қой. Өзімнен өзім барып осы жаққа председатель болады дейсіз ба? Оның юстиция бар емес пе тексеретін? Тұрғындардың айтқаны өлшек ол. Тұрғындардың айтуынша, бір апта бұрын қабырға құлап түскенде Алматы ауданы әкімдігінен жауаптылар келген. Алайда әзірге мардымды жауап жоқ, құрылыс жұмыстары да басталмаған. Сондықтан тұрғын үй инспекциясына да хабарласып көрдік. День обрушения облицовки по Құдайбердіұлы 29/1. Шәкәрім Құдайбердіұлы көшесіндегі қабырғасы құлаған үйдің мәселесі бойынша біз Алматы ауданы әкімдігімен қосылып тұрғындармен кездескен болатынбыз. 10-шы қабаттағы техникалық этаж биіктігіндегі қабырға құлаған. Заң бойынша ол тұрғындарға ортақ мүлік болған соң мүлік иелері басшысымен келісіп, сметалық құжаттарды дайындау керек. Содан кейін қаражат жинап, құрылыс жүргізу жұмыстары жоспарланады. Негізі 10 жылға дейін үйге құрылыс компаниясы кепілдік беруі қажет.
Әзірге кірпіштер құлаған жер ғана қоршалыпты. Тұрғындар құрылыс басталып, қауіпсіздік орнаған күтеді. Бізде мәселені назарда ұстаймыз. Топырақ салынған қаптан басқа шешімі болмай тұр өкінішке қарай. Жалғыз бастана Сандуғаш Сұлтанова қар суын үйге кіргізбеу үшін осылай амалдауға мәжбүрміз деп бізден көмек сұрады. Көмек сұрайтындай жөні бар. Өйткені бұл бірінші рет болып отырған жоқ. Жылда қайталанады. Соның салдарынан тұрғын үйдің қабырғалары дымқыл тартып құлай бастаған. Ал ондай жағдайдағы үйде тұрудың өзі адам денсаулығына зиян екені айтпаса да түсінікті. Гүлшат Арыстанбек қызы жалғыз бастананың жанын жұбатуға тырысты. Мен үйге кіргеннен бастап осы коридорым құлайын деп тұр, шынын айтсаңыз. Түнде жатқанда түн ұйқымды төрт бөл болса, құлап қала ма төрт қабырға, балалар астында қала ма деп. Міне, мына кіре берсін. Мынау пешім кеше су ортадан белшеден батып жатқанда отты жақтым. Себебі сырыс, әйтеуір кішкене болсын, балаларға жылу болсын деп. Мына жерде міне мынандай бар. Мына насос даже көмектеспейді. Жылына екі рет алам, кейде жанып кетеді мына насос. Осы насосты 25 сом көмегі жоқ ешқандай. Міне қазір су толып тұр. Бұл су сыртқа шығарылады, бірақ насос күші келмеген соң кешеден бері бір жеті болды. Міне кешеден бері ғана су саябырлап әйтеуір. Бірақ үйде сырыс, міне құлайын деп тұр, көріп тұрсыз ғой. Мына жаққа барғаны көрдіңіз бе? Расында дымқыл тартқан қабырғалар құлаудың азақ алдында тұр. Еденінде сіз өтерде суықтық сезіледі. Осылай деп балаларының денсаулығына алаңдаған жалғыз бастана Сандуғаш Сұлтанова қар түсте жылдағы мәселе қайталана береді. Оған назар аударып жатқан әкімдік жоқ деп налиды. Енді кешеден бері мен бір жеті болды осы судың астында жатқалы. Бүкіл акиматтарға барлығына звондап жатырмын. Олар 2 сағаттан соң ғана келді. Содан соң ғана оның өздері жаңағы басқа адамдарын ғана жіберіп, водовозбен 2 сағаттың ішінде суды качает, но бәрібір есік алдында су. Содан жылап еңіреп, не кеше ғана акиматта мына топырақты алғызып, осылай ғана жауып қойдым, бірақ барлығы бәрібір все равно су осылай тұр. Іргеден кірген қызыл су әбден әбігерге салған. Шелектеп сыртқа шығарғаннан нәтиже жоқ, себебі өнбейді. Ал ассенизатор көлігін күту өте ұзақ. Сондықтан Сандуғаш Сұлтанова қарғын сумен шама шарқымыз жеткенше өзіміз күресуге мәжбүрміз дейді. Үйдің ішіне суға кіргенде мен жұмыстан келгенше 19-да ұлым бар, сол шелекпен жаңағы 12 жастағы пока шелек, ол шелекпен үлгермейміз. Пока водовоз келгенше сонымен водовозбен качать етіп сөйтіп алып жатырмыз. Күл да төгеміз, в общем істемеген нәрсеміз жоқ. Алдыңғы жылы мүлдем суға кеттім, квартираға кеттім. 2 ай квартирада тұрып мен уже тұра алмадым әрі қарай. Қайтадан қайтып келіп бүкіл тапқан таянғанымды кредит алып үйге жұмсадым, стяжка құйдым, бәрібір болмайды екен. Бұл күн жылынса үйі суға кететін бір ғана кейіпкердің мысалы. Қарғын судың әбігерін жер үйде тұратындар жақсы біледі. Сондықтан олар құзырлы органдарды шақырып көмек күтеді. Алайда қызыл сумен күресте олар да дәрменсіз болып шықты. Алайда енді қазір бізді зауытта бір 20-30 бат батырды да сумен. Сәл кепкен сумен барып қарастырып көрсек, енді ақылдасу керек ондай нәрсені. Үйін барып зерттеп көрейік, не болғандарын қарастырып көрейік. Біз енді осы үй батқандардың барлығын списокін алдық қой. Көреміз оны қалай істеуге болады, не істеуге болады. Енді ішінде әрине мына социально уязвимый адамдар бар ғой, шамалары жетпейтінше. Солармен жұмыс істейміз ғой, мынау енді сол категорияға жатқандар да хотя бы атаулы әлеуметтік көмекке тапсырып сондай нәрселер істетіп көреміз да, мемлекеттің жәрдемақы алатындай қылып та. Естідіңіздер, аудандық әкімдік өкілдері жер кепкеннен кейін жалғыз бастананың мәселесін шешіп беруге келісті. Үйдің ішіне жөндеу жұмыстарын жүргізіп, болмаса материалдық көмек көрсетуге уәде берді. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмектеріңіз қажет. Қолдарыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан бейне жазба түсіріп, оны бізге жолдаңыздар. Ал біз мәселенің оң шешімін табуына атсалысамыз. Редакциямыздың байланыс нөмірі экранда көрсетілген. Бүгінгі халықтық тілші мынадай бейне жазба жолдапты. Назар аударайық. Бұл Нұрсұлтан қаласындағы номері 83-ші мектептің жаны, Ахмет Байтұрсынұлы көшесінің бойы жаңа вокзалға баратын жол, үлкен қаладағы үлкен жолдардың бірі. Бұл жерде мына мектептің жанындағы осындай жерден көтеріліп жасалған қабырға бар. Мөлшермен үлкен адамдардың иық тұсынан келетіндей.
шетін осылай қоршап, кәдімгідей кірпішпен көршіп, қалап көтеріп қойған. Осы жерде міне бірнеше күн болды, осында жағдай орын алып жатыр. Мына жанындағы қоршаудың барлығы құлап, жанындағы адамдар жүретін жаяу жүргіншілердің жолын басып қалып жатыр. Мына жердің барлығы құлайын деп көп кедергісін келтіріп тұр адамдарға. Жол жабылып қалған мына жерде. Адамдардың барлығы осы жерден айланып өтуге мәжбүр. Қазір енді бұл жартылай құлап тұр. Енді ар жағыда құлаудың аз ағалында тұр. Жалпы мынау құлап кетсе, адамның өміріне өте бір зиян тигізуі мүмкін. Сондықтан да осы мәселені осыған жауапты адамдарға жеткізіп берсеңіздер деген ниетіміз бар сіздерден. Бұл мәселе бойынша жауапты мекемелерден жауап алуға тырысамыз. Бізден хабар күтіңіздер. Көмек сұрайтындар көп. Солардың ішінде ана мен бала өліміне қатысты мәселеге жиі жолығамыз. Жақында редакциямызға Батыс Қазақстан облысынан Ғалымжан Сағынғалиев есімді азамат хабарласты. Оның жұбайы Бибінұр Нығметова мен құрсақтағы 7 айлық сәбиі ауруханада көз жұмған. Ғалымжан Сағынғалиевтің айтуынша, бұл дәрігерлер қателігі. Бірақ іс сотқа жетпей отыр. Толығырақ Райхан Балтабай әңгімелейді. 2018 жылы 24 сәуір күні Ғалымжан Сағынғалиев жұбайын Жаңақала аудандық ауруханасына жедел жеткізген. Жүктіліктің 7 айлығында болған әйелінің жағдайы нашарлаған соң дәрігерлер көмегіне жүгінген. Алайда тап сол күні 2 сағаттан кейін әйел де, сәби де операция үстелінде көз жұмған. Аяқ астынан сол жолдасым скорыймен алып кетті. Сонан мына докторлардың күнәсінен қайтыс болып кетті. Қайтыс болып кетіп отыр. Ай күні жеткен жоқ, жеті ай, еще бір жұмақ, алты күндік па, сонда ішінде сәбиімен кровотечение деп, аяғы азымаз қан кетті де, сол скорыйма алып кетіп, сонда өліп шықты. Қазір келем деп кеткен кісі, абақтарын шеберін жүр, оған дейін 23 жыл оттастым, ешқандай жалы болған жоқ оның несінде. Ғалымжан Сағынғалиев бірден арыз жазып шағымданған. Оның айтуынша дұрыс ем көрсетілмеген. Елордада жасалған сот сараптамасының нәтижесі дәрігерлердің кінәсін 100% анықтап берген. Алайда 3 жылдан бері іс тек тергеуде. Бірде бір сот отырысы болмаған. Ең бірінші сол іс қозғалды. Тергеу бөлімі кімдеген, Мырзағалиев деген тергеуші істі қысқартып саған. Өз-өзіне қол жұмсауға шейін барған деп, сондай іспе оған қалай мүліктір, мен оны жаңа түсінбедім. Сол әлі біздің осы Орал облысында 9 ай жатты, ешқайға жібермей 9 ай. То специалист жоқ, то анау 30-ке шығып кетеді, то ауырып қалады, бірі 9 ай осында жатты. Соған арыз генеральный прокуратура жоғары жаққа арызданып, Астанаға жібердік. Астанада осындай қорытынды келді 100%. Докторлардың кінәсі аяқталды. Оған тікелей анестезиологтың прямой причинно следственный связь, тікелей өлімге байланысы бар екені анықталды. Дозаны көп бергені, бана дәрі дәрмектің каждый врачтың, ұжым, жеті врачтың жетеуінің несін анықтап отыр. Ешқандай баланың өлімі тіркелмеген, ахат бөліміне тіркелу керек екен негізі. Осындай өлімі, осындай бала шетінеді, осындай анасы өлді, осындай деп. Еш ол баланың дейтін жасырып саған, может ол бала тірі болар, может ол қайдан болар. Орал қаласының прокуратурасына бұл іс 6 ай бұрын ғана жеткен. Сағынғалиев Ғалымжанның қорғаушысы тергеудің неліктен ұзаққа созылғанын білмеймін деп отыр. Енді ол қылмысты іс бойынша қазіргі таңда әлі тергеу жүріп жатыр. Бір емес бірнеше сараптама қорытындылары бар. Енді Астана қаласының берген, Нұрсұлтан қаласының берген сараптама қорытындысына сәйкес бұл жерде жаңағы медициналық қызметкерлердің кінәлілігі дәлелденген. Енді қазіргі кезде осы қылмыстық сотқа барып, уже соттың шешімі шығатын уақыт болды. Сол бойынша қазір енді тергеу аяқталу керек негізінде. Біздің неміз бойынша, тем более қазіргі кезде уже бір жыл емес, бірнеше жылдан үстінде уже 3 жылға кетіп барады болды. Қылмыстық істің созылуына бірден бір жаңағы тергеу бөлімдерінің сапасыз жаңағы тергеуіне деп айтуымызға болады. Ал прокуратурадағылар әзірге бұл іс бойынша ешқандай мәлімет бере алмайтындарын айтты. Вообще олар айтады, что будет пока без этого, без записи. Что на сегодняшний день комментарии не могут давать в интересах следствия. Барлығын жинап қайтадан комплексный экспертиза жібергендер келіп отыр. Мен ол комплексный экспертизаға келіспеймін. Если прокуратура шеше алмаса, қайтадан повторный экспертизаға жіберетін болса, енді мен дейтін сол біріккен ұлттар ұйымына сондай экспертиза, сондай көмектесулерін сұрайын деп ойланып отыр.
әділдік іздеп қиналған жалғыз басты әкенің мәселесін назарда ұстаймыз. Бізде ана мен баланың өліміне себепкер болғандар тиісті жазасын алар деп сенеміз. Біз сөз еткен мәселелердің қай-қайсының да артында бір дүние тұр. Ол тәртіп. Батыр Баукең тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды деген даналық ойын қалдырған. Ал енді тәртіптің сақшысы ішкі істер органдарының қызметкерлері. Бүгінгі күнге дейін қылмыскерлер қолынан ішкі істер органдарының 2000-нан аса қызметкері қаза тапты. Және 3000-нан астам қызметкері жарақат алды. Солардың бірі де бірегейі халық қаһарманы Ғазиз Байтасов. Ол лаң салған лаңкесті тоқтату үшін өз өмірін қиды. Бұл деген нағыз батырлық. Оны халқымыз білуі керек. Осы қызметке келетін жастарымыз білуі керек. Гүлшат Арыстанбек қызының бейне материалы. Ерлік ешқашан ұмытылмайды. Халық қаһарманы Ғазиз Байтасов 2011 жылы 12 қарашада Тараз қаласында болған террорлық акт салдарынан қаза тапты. Туған жерінің айбындылы қызмет бабында жүріп, 40 жасында өмірмен қоштасамын деп ойламады. Бірақ батыр өз жолынан таймай, тура келген ажалды қаймықпай қарсы алды. Ғазиз Байтасовқа арналып жасалған бұл мүсін Тараз қаласындағы Жеңіс саябағына орнатылды. Салтанатты шараға жиналғандар бейбіт халықтың өміріне қатер төнгенде. Террористпен бетпе-бет келіп жанкешті әрекет жасаған Ғазиз Байтасовтың есімін ұлықтап, ерлігіне тағы бір мәрте бас иді. Қайзенді халқының ұлы болғаннан кейін біздің облыс басшылығының ішкі істер департаментінің қолдауымен Ғазизға арнап бүгін осы Жеңіс паркінде ескерткіш ашылып отыр. Ол ескерткіш әрине біздің отбасымызға, жақын туған туыстардың бәріне маңызы өте зор. Себебі Ғазиздің жасаған ерлігі ел үшін, халық үшін ол ұмытылмады. Ерлігін ел жатқа айтатын батыр туралы қанша мадақ айтылса да аз. Марқұмның артындағы ұрпағы отан үшін жан қиған әкелерінің дара жолын үнемі мақтанышпен еске алады. Батырдың ұрпағы болу, батырдың баласы болу деген атақпен жүру біз үшін үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Себебі әр жерде осы батырдың баласы деген атқа лайық болып, соның әкеміздің атына халық қаһарманы Ғазиз Байтасовтың ұлдары деген атқа кір келтірмеу үшін тек қана осы үлгілі болып, жақсы болып, тәрбиелі болып жүру біз үшін міндет болып табылады. Ұлы Отан соғыс батырларының ортасында біздің әкеміздің де ескерткішінің болуы бұл біздің отбасымызға, жалпы полиция қызметкерлеріне үлкен абырой деп білемін. Жалпы полиция қызметкерлерінің қызмет бабында қаза болған ішкі істер органдары қызметкерлерінің әс-әрекеттерінің оң бағаланғанын деп білемін. Біздің әкеміздің ерлігі ешқашан ұмытылмайды деген ойдамын. Осы ескерткішті көріп келер ұрпақ өзіне үлгі өнеге алып, қызмет бабында жүрген тәртіп сақшылары рух жігер алады деп ойлаймын. Есімі тарихта алтын әріппен жазылатын Ғазиз Байтасовтың ерен еңбегін әріптестері де жоғары бағалайды, құрметтейді, үлгі тұтады. Бұл ескерткіштің ашылуы біздің болашақ буынға, жастарға, менің әріптестеріме үлкен үлгі өнеге деп ойлаймын. Әріптесіміз Ғазиз Байтасовтың жасаған ерлігі әрбір полиция қызметкерінің, әрбір Тараз қаласының, Жамбыл облысының тұрғындарының жүрегінде әрдайым орын алады деп ойлаймын. Көзден кеткеннен кейін көңілден кетті емес, ескерткіш болып мәңгілік осы саябақта қалады. Болашақ буын үшін бұл үлкен тәрбие деп ойлаймын. Өзінің кеудесін оққа тосқан азамат осы сол қиыншылық жағдайға кезінде Тараз қаласында болған, бәрінің басқасында өзі болғанына мынау Ғазизға үлкен шексіз осы азаматтар солардың тәрбие тәлбие алса, болашақ ұрпаққа да осындай жағдай жасаса деген ойда мен айтқым келеді. Халық қаһарманы Ғазиз Байтасовтай антына адал болған полицейдің даңқын дәріптеп, ерлігін ұлтқа ұран, ұрпаққа үлгету парыз. Себебі бұл өскелең ұрпақтың бойына патриоттық рух беріп, туған еліне деген махаббатын арттыратыны сөзсіз.